Шымкенттен енді пиранья да шықты. Тек Латын Америкасында кездесетін су жәндігін күнгейлік балықшылар Бадам өзенінен аулап алған. Салмағы 2 келуге жуық алтысы 5 жасар баланыкіндей жыртқыш балықты жағаға шығарғанда балықшы өз-өзіне сенбепті. Әбеттерді осы балық түсті. Бұл қарастың үлкені ма дедік, біз ойладық біріншінде. Үлкеніне құсамайды, бұлай қарасын, көкшіл, ақшыл жылтыр, қарасын үлкен екен қойды. Сон балық білгіштердің жаңа сұрастыра келе, бұл Амазон көзенінде дейді, елде жоқ балық, Қазақстан бойынша жоқ балық, ұстапсын дейді. Жеңіс Сүзденбаевтың айтуынша балықты судан шығарып жатқанда тіпті қармақта сынып кеткен. Оның жыртқыш екенін білген тұрғын енді Бадам өзеніне түспеймін деп отырмын. Балық расында пиранья тұқымының ішіндегі қара паку деп аталатын түрі. Егер Амазонка өзенінде болғанда ұзындығы 1 метрге дейін, ал салмағы 40 келіге дейін өседі екен. Ал Бадам өзенінде бұл балық бәрібір биылғы қыстан аман шықпас еді дейді мамандар. Жыртқыш балық Шымкенттегі өзенге аквариумнан келген болуы мүмкін. Не смогу обеспечить ее условия. Пиранияны Бадам өзенінен енді біреу көреді деп ойламаймын. Меніңше аквариум ұстайтын біреу балық тым өсіп, аквариумға сыймай бара жатқан соң балықты өзенге жібере салған болуы керек. Жалпы тісі өткір, түсі сұсты әрі атыдардай болғанымен пиранияның дәл осы түрі мал мен адамға қауіпсіз.